Сәлем, достар! Біз бұл плейлистте Python тілін мини проекттер жасау арқылы үйренетін боламыз. Бұл теорияны көп жаттауға емес, бірден практикаға көшіп, практика барысында туындаған сұрақтарға теориялық білім беріп кету арқылы жасалатын болады. Өз Telegram ботыңды жаса плейлистінде Python мен PyCharm'ды қалай дұрыс орнату керектігін айтып өткен болатынмын. Егер орнатпаған болсаңыз, сол видеоға өтіп, дұрыстап орнатып алыңыз. Ал егер орнатып қойған болсаңыз, әрі қарай кеттік. Осы плейлистке шығаратын әрбір видео мини проект болып табылады. Мини проект дегеніміз ол калькулятор, немесе мини ойындар, немесе to-do list. Сол әр проектті жасау барысында Pythonның синтаксисі, қарапайым if else, айнымалы, функция деген сияқты нәрселерді үйренетін боламыз. Егер Pythonды практика арқылы үйренгіңіз келсе, онда бірден каналға жазылыңыз, қоңыраушаны басыңыз, солай сіз алда шығатын видеоларды бірінші болып көре аласыз. Алдағы уақытта қызықты проекттерді бірге жасайтын боламыз. Кездескенше, бұл Райқұл Саят, Ақылды код каналы.